брифинге қатысушылар, өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңына қош келдіңіздер. Добрый день, уважаемые журналисты, добро пожаловать на площадку региональной службы коммуникации Акмолинской области. Бүгінгі баспасөз мәслихатымыз Ақмола облысының аумақтық қорғанысы резервіндегі әскери қызмет тақырыбында өтеді. Бұл туралы толық ақпаратты бүгінгі спикерлеріміз айтып береді, таныстырып өтейін. Төлебаев Әлімжан Қуанышбекұлы, Ақмола облысы аумақтық қорғанысының бригада командирі, Ережепов Жанат Малғаждарұлы, Қазақстан Республикасы қарулы күштері ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы, Ыбырай Дуанбай Қазбайұлы, Ақмола облысы ауған соғысы ардагерлері кеңесінің төрағасы. Құрметті Әлімжан Қуанышбекұлы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Біріншіден айтатын, бүгін ұлттық баспасөз күні құтты болсын. Бүгін здравствуйте, уважаемые коллеги. Сегодня национальный день печати отмечается в Казахстане в этом году впервые, да? Поздравляю вас. Бүгін біз Ақмола облысының резервтегі аумақтық қорғаныс бригадасы әскери қызмет туралы мәселені қарайтын боламыз. Негізі орталықтағы геосаяси жағдай Азия аймағы Евразия құрлығында сондай ақ әлемде жаһандық халықаралық өңірлік және ұлттық қауіпсіздікке қауіп қатерлер мен эволюциясы өңірдің әскери қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін аумақтық қорғанысты енгізуді қабылдау қажеттігін көрсетеді. Әртүрлі әскери саяси блоктарға қатысқанша қарамастан қазіргі заманда жағдайлардың өзіндік қауіпсіздігін қамтамасыз ету маңызды элемент болып қала береді. Қазіргі уақытта гибридті, ақпараттық, кибер соғыс және тағы басқа сияқты соғыстардың жаңа түрлері пайда болды. Қазақстан Республикасы Конституциясының 36-шы бабына сәйкес Қазақстан Республикасын қорғау оның әрбір азаматының қасиетті борышы және міндеті болып табылады. Қазақстан Республикасының қарулы күштері қорғанысты қамтамасыз ету, агрессияны тойтару немесе тікелей сыртқы қатерді болғызбау, сондай ақ Қазақстан Республикасының халықаралық міндеттемелерін туындайтын міндеттерді орындау үшін Қазақстан Республикасы құратын және ұстайтын мемлекеттік әскери ұйымының негізі болып табылады. Аумақтық әскерлер қарулы күштердің құрамдас бөлігі болып табылатын аумақтық қорғаныстың құрамалары мен бөлімдері Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық бірліктерінің мүддесі үшін тиісті міндеттерді орындауға арналған. Өздеріңіз білетіндей, биыл Қазақстанның барлық өңірлерінде Ақмола және Ақмола облысында Көкшетау қаласында 2018 жылдан бастап резервтегі аумақтық қорғаныс бригадасы орналасқан. Қазіргі уақытта биылғы 2024 жылы жұмыс істеп тұрған штат енгізіле отырып, жеке құраммен жасақтау жүргізіледі. Воинская служба бригады резерва территориальной обороны Акмолинской области. Служба по контракту. Это настоящая мужская работа. По указу президента Республики Казахстан от 19 апреля 2018 года была создана бригада резерва территориальной обороны Акмолинской области Министерства обороны Республики Казахстан, дислокации в городе Кушетау. Министерство обороны Республики Казахстан, республиканские государственные учреждения, войсковая часть 99-265 производит набор на воинскую службу по контракту в ряды вооруженных сил Республики Казахстан на должности офицерского, сержантского и рядового состава. Требования к лицам, поступающим на воинскую службу по контракту. Первое. Иметь гражданство Республики Казахстан не старше 32 лет. Второе. Отслужить срочную воинскую службу или пройти военную подготовку в специализированных организациях Министерства обороны Республики Казахстан. Третье. Иметь высшее или среднее среднеспециальное образование. И крайнее, четвертое. Быть пригодным по состоянию здоровья и отсутствию судимости. Поступив на воинскую службу по контракту, военнослужащий получает
стабильную и своевременную заработную плату в зависимости от должности и воинского звания, с увеличением размера должностного оклада в зависимости от срока службы и воинского звания. Обеспечение вещевым и другими видами имущества за счет государства по нормам. Лечение военнослужащих и членов семей в военно-медицинских учреждениях осуществляется за счет государственных средств. Возможность получить высшее образование с возможностью оплаты от Министерства обороны Республики Казахстан 50% от суммы оплаты за учебу по Республике Казахстан. Военнослужащему и каждому члену его семьи за приобретение, аренду, жилья выплачиваются текущие жилищные выплаты и перспективу карьерного роста. Гарантированно, при нахождении в очередном отпуске заработная плата военнослужащего не приостанавливается. Ежегодное оздоровительное пособие, 2 должностных оклада. Гарантированное жилье и жилищные выплаты согласно государственным программам и законам. Возможность выйти на пенсию 45-47 лет. Әскерге бармаған, мысалы, үлкен оқу бітірген, мысалы, университет, магистратура, бакалавр бітіргендер, жастар 24 жасқа толғаннан кейін, мынау қорғаныс департаменті арқылы өзінің сол пропискада тұрған жерлерде комиссия өтіп, әскерге барған сияқты, біздерге осы әскери техникалық мектепке келіп, 40 күн осы жерде оқып, солар сертификат алады. Сертификаттан кейін, мынау сол арқылы әскери құжаттарды алады. Я представляю директором Щучинского филиала Республиканского государственного казенного предприятия военно-технической школы Министерства обороны Республики Казахстан. На сегодняшний день у нас, согласно утвержденному плану Министерства обороны, в год мы готовим 315 человек, 7 потоков, по 45 человек. Это принцип работы такая. Эти ребята, достигшие 24 лет, которые окончили университеты, бакалавр, магистратуру, после этого они через военкомат проходят комиссию, и, соответственно, по состоянию здоровья должны быть годные или условно годные. Есть ребята, те, которые женатые, есть ряд вопросов, которые может не призваться в армию. Это женатые, один ребенок дома, родители старые или один единственный ребенок, который кормит кормилица, как говорится, они после этого, после достижения 24 лет, они проходят комиссию в военкомате и, соответственно, по списку направляются к нам. Это Щучинский филиал военно-технической школы, находится по Аульбекова 26, это в городе Кокшетау. Соответственно, обучается 40 дней, обеспечивается форменной одеждой, летней, зимней форменной одеждой, трехразовым горячим питанием. Соответственно, занятия проходят огневая, тактическая, химическая, строевая. Проходит у нас в Красномере есть полигон 8 гектаров. И, соответственно, мы работаем в военной кафедрой. Совместно меморандум заключили 55-10 войсковой части, проходит службу у нас 40 дней. Обучается стрельбы, начальные упражнения, первые упражнения комплексных сил. Это все проходит у нас рядом. Есть поселок Гранитный, мы проводим там стрельбы. Соответственно, все желающие, которые стоят на учете в военкоматах, можете пройти комиссию и, пожалуйста, минус просим всегда. Наши двери открыты.